Жаслан Мухамеджанов мына азаматтың көлігін абайсызда сырып өтті. Кінә өзінен екенін білет, заңның аясында айыбын өтеуге дайын. Рай қызметкерлерін қазір шақырып қойдық. Ол кісілер келе жатыр. Шешкіміз келеді. Ол кісі де кішкене түсініп отыр енді. Ауа райының қолайсыздығы да шығар бүгін енді. Сөйлесеміз енді, сөйлесіп жатырмыз. Екі жақта жағдайды бағамдап өзара түсініссе, полициясыз ақ шешуге болады. Бұл заңда бар. Ауыр немесе орташа дәрежедегі зиян болмай, адам шығыны болмай, тек қана материалдық шығындаға ұшырайтын болса, онда медиация деген бар, яғни келісімге келу арқылы шешуге болады. Бірақ оның бәрін заңдастыру керек. Және де страховка сақтандыру мәселесінде қарастыру керек. Сол жерде мысалы машина қай компания сақтандырылып тұр, соған екі жақ хабарласып, сол бүкіл шығындарды өтеп беруге міндетті сақтандыру компаниясы. Заңгердің заңдастыру деп отырғаны кей жағдайда өзара келісудің өзі дауға айналып кету ықтимал. Мәселен, сол жерде келісіп, кейін алдап кетуі мүмкін. Сондықтан барлығы құжат жүзінде көрсетілсе, шешімі де оңайламақ. Ең бастысы жол полиция қызметкерлері келген кезеңде анықтама алу керек, яғни оқиғаның болғандығы жөнінен. Және өзі туралы толық мәліметтерді беру керек. Оқиға болған жерінен тасалап қашуға, және де зардап шеккен адамдарды, мысалы денсаулығына зиян келген, кісі өлімі болған жағдайларда қашып кетуге болмайды. Бұл жауапкершілікті ауырлататын мән-жайларға жатқызылады. Көліктен келетін кесапат көп. Әйтсе де тағдырдың жендеті қай жерде көздеп отыр деп темір тұлпарды тастай салмасымыз да анық. Қымбат көлігіңіз, көрігіңіз болғанымен одан да бағалысы өміріңіз. Бастысы тұлпарыңыз соғылмасын, тағдырыңыз тұраламасын.